алейкум. осы видеоға лайк басып подписаться басуды сұраймын банк центр кредитке кіреміз кіргеннен кейін біз картаның үстіне басамыз карта одан кейін біз выписка алу үшін міне мына жерде бассам мен данныйларым шығады сондықтан баспай ақ бірақ сіз мынаны басқаннан кейін сізде pdf болады ол pdfты whatsapp көбіне вhatsapпен жібересіз ғой ол выписка не үшін керек иә выписка бағағыдай сіз бір сумма алайын деп жатқанда кейбір компаниялар ватсапынан сіздің выпискаңызды сұрайды иә мысалы датаны таңдап соңғы бағағыдай жарты жыл болуы мүмкін иә соңғы жарты жылда сұрауы мүмкін иә мысалы мына жерден сразу пол деп таңдауға болады иооще болды уже яғни олар операцияны қарайды оборотта сізде қанша айналды айына осындай сумма айналды деген сияқты так выписканың міне мынандай түрі осындай иә көрдіңіздер ғой қайда кетіп жатыр дата иә қашан ой не не услуга иә қанша иә қандай валютада сөйтіп кете береді ну енді бір аптада ғой соңғы соңғы бір аптада мысалы жүз он бес соңғы осы бір аптаның ішінде 93 үш мың теңге құртыппын иә деген сияқты соңғы бір аптада осылай уже бағағыдай сіз жіберген выписканы көре алады банктер опа мынаған беруге болады уже бағағыдай көп ақша құртты екен себебі поступление көп болды расходтар көп болды ну короче обороты жақсы значит бұған нормальный сумма беруге болады сенімді клиент деген сияқты біліп жүремін жазылып осы видеоға лайк басуды сұраймын